Басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей үкіметінің төрағасы Михаил Мишустинді қабылдады. Тараптар екі ел арасындағы қарым-қатынасты одан әрі дамыту мәселелерін талқылады. Қазақстан президенті Михаил Мишустинді жаңа қызметке тағайындалуымен құттықтап, жұмысына сәттілік тіледі. Одан бөлек Евразиялық экономикалық одақ аясында мемлекеттер арасындағы алыс-берісті арттыру жайын тілге тиек етті. Өз кезегінде Михаил Мишустин Қазақстан тарапына жылы қабылдағандары үшін алғыс білдірді. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаевты Мәскеуде өтетін ұлы жеңістің 75 жылдығына арналған әскери парадты тамашалауға шақырды. Тема форума была очень важная: цифровизация, искусственный интеллект. Это как раз то, чем мы занимаемся. Благодарю вас за приглашение посетить. Бүгіннен бастап елімізде Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерден жеткізілген көліктерді уақытша тіркеу басталды. Осыған байланысты мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары бір ай бойы демалысы жұмыс істейді. Шетелден әкелінген көліктерді тіркеу үшін жүргізушілер жеке куәліктерін, көліктердің мемлекеттік немесе транзиттік номерлерін, тіркеу туралы анықтаманы және көлікті тіркеуге уақытша тұрғызғанын растайтын түбіртек өткізуі тиіс. Еліміздегі барлық халыққа қызмет көрсету орталықтары таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Шетелді көліктерді уақытша тіркеуге тұрғызғандарға сары түсті номер беріледі. 2020 жылдан ақпанның 29-ына дейін жалғасады уақытша тіркеуге қою акциясы. Техникалық куәліктерін алуға қосымшаларын төлеп, сонымен қатар бірінші төлем ақыларын төлеу міндетті. Тіркеуге алынған нөмірлерді, қойылған нөмірлерді, оны келесі жылдың 1 наурызына дейін ғана жарамды. Шетелден келген көліктерді уақытша есепке қою бойынша біздің программаларымыз бәрі дайын, өтінімдерді қабылдауға дайынбыз. Біздің мамандардың барлығы қандай тізім керек, қандай құжаттар керек бәрін біледі, ақпараттың бәрін бердік. Біздің Нұрсұлтан қаласы бойынша қызмет алушылар бізге өтінім білдірген жоқ бүгінгі күнге. Осы уақытша учет есепке қою бойынша жексенбі күні де жұмыс жасайтын боламыз. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Қытайда коронавирустан қайтыс болғандар саны 259-ға жетті. Ал қауіпті дертке шалдыққандардың қатары 12 мыңға жуықтады. Бұдан бөлек 18 мыңдай тұрғын вирусты жұқтырған деген күдікпен тіркеуге алынып, ауруға шалдыққандармен тығыз байланыста болған 118 мың адамға бақылау қойылды. Індеттен көз жұмғандар мен жұқтырғандардың көбі Ухань қаласы орналасқан Хубэй провинциясының тұрғындары. Осымен бірге Чжэцзянь, Гуандун және Хэнянь провинцияларында індетке шалдыққандардың саны артып, жағда күрделене түсті. Ал вирус көп тарала қоймаған аймақтарда алаңдаушылық күшейген. Менің ойымша елдің ішкі аймақтарымен шекараны жабу керек. Осылайша біз дерттің таралуын тоқтата аламыз. Билік Уханьдағы жергілікті азаматтардың оралуын реттеп, қадағалау тиіс. Үйімде бетке тағатын бірнеше қорғаныш маскасы ғана қалды. Мында кезекте тұрғаныма 15 минуттай уақыт болды. Жұқпалы дерт мені қатты алаңдатады. Вирустан қорғайтын маска шығарумен айналысатын қытайлық компаниялар өндіріс көлемін арттырды. Оған коронавирустың жаппай таралуы түрткі болды. Қатерлі дертті жұқтырудан шошынған жұрт дәріханалар мен бетпердені жаппай сатып алып жатыр. Бірақ осыған қарамастан медициналық маскалар жетіспеушілігі байқалады. Айта кетейік, Қытай фабрикалары бүгінде әлемдік сұраныстың жартысын қамтамасыз етіп отыр. Қазіргі таңда біз бір күнде 80 мың бетперде тігуге қауқарымыз жетеді. Ал қалған жұмысшылар еңбек демалысынан келгенде өндіріс көлемін 200 мыңға жеткізе аламыз. Түркия үкіметі өз азаматтарымен қоса үш мемлекеттің тұрғындарын Ухань қаласынан эвакуациялайтын болды. Бұл туралы елдегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанаға Денсаулық сақтау министрлігіне сілтеме жасап хабарлады. Белгілі болғандай, барлық медициналық жабдықтар орнатылған ұшақпен 49 адам елге қайтарылады. Олардың арасында түрік, әзірбайжан, гүржі және албан азаматтары бар. Бұлар өз еркімен елге қайтуға өтініш білдіргендер. Олар Анкара қаласындағы ауруханада 2 апта бойы бақылауда болады. Өйткені коронавирус белгілері 14 күннің ішінде анықталады.
Айта кеткен жөн, Түркияда бұл ауруға әлі ешкім шалдыққан жоқ. Дегенмен, бұған дейін 12 адам карантинге алынып, олардың бұл індетті жұқтырмағандығы белгілі болды. Учақтан иніште... Біз Қытайдан келген жолаушыларды ұшақ бортынан түсірде арнайы тексерістен өткіземіз. Осы уақытқа дейін 11 мың жолаушы бақылаудан өтті. Коронавирусқа шалдыққан жолаушы болған жоқ. Сондықтан барлық қалаларда карантинге қажетті ауруханаларды анықтап, қажетті медициналық жабдықтарды орнаттық. Семейдегі ОВ-156-14 мекемесіндегі сотталушылар түрлі кәсіпті меңгеруде. Бір жарым жылдың ішінде мұнда 13 кәсіп орнашылып, жазасын өтеушілердің 85% жұмыспен қамтылған. Жылы жайда көгін сөсіріп, мал азығын өндіріп жатқандар бар. Жиһаз сабын шығаратын цехтардың жұмысы да қарқын алып келеді. Бұл жылы жайды жазасын өтеуші азаматтар ашқан. Ерболат Болатханұлы еркіндікте жүрмесек те, осындай еңбек ету арқылы елімізге ептеп болсын үлес қосқымыз келеді дейді. Маңдай термин тапқан нәпақаларын туыстары мен балашағаларына аударып отырады. Ал мынау мал азығын дайындайтын цех. Ең қызығы, мұндағы азаматтар шикізат ретінде осы мекемедегі асханадан шыққан қалдықтарды пайдаланады екен. Көбінесе сұранатын бәрі крестьянское хозяйстволар алады, тауық, құс ұстайтындар алады. Осы жерден бүткіл қалған тамақтардың қалдықтарын жасап, осы жем шығарып жатырмыз. Адам жұмыс істеп жүрген соң физикалық қимылыс болған соң адам басқа да ой болмайды, ол уже бостандыққа шығуға қатты тартқансасын. Ал Самат Жанботаев еңбек ететін кәсіпорында тұрмысқа қажетті сабындар өндіріліп жатыр. Сапалы өнім қазір Шығыс Қазақстандағы барлық түзеу мекемелерін қамтамасыз етіп отыр. Бәріміз өз каждый сотталған азаматтар қазір өздерінің жұмыстарын біледі. Бәріне ұнайды, бәрі келісім шарт бойынша 4 сағаттық қайнатып тұрады. Өзінің градусына қараймыз, шығарамыз оны, потому стружкіге айналдырамыз, оны стружкіден кейін сабынға айналдырамыз. Біз тәулігіне 1,000-2,000 осындай бірімен шығарып тастаймыз. Примерно 8-ші уақытқа дейін 17,000-20,000 дейін жуық шығарып тастадық. Барынша қатаң түрдегі жазасын өтеу мекемесі 1,5 жыл бұрын ашылған. Мұнда қазір 350 сотталушы бар. Олар негізінен бұрын сот және құқық қорғау саласында қызмет еткендер. 1,5 жылдың ішінде 13 ИП аштық, ТУ аштық. Қазіргі уақытта 285% сотталған, жұмыспен қамтылған. Алатын айлықтары 42 мыңға жатады. Қолдарын алатын. Сол өздерінің жалақылары мен өздерінің мекемеге келтірілген шығынды жабады. Және де бала шағаларына жібереді 20-30 мың теңгеден. Іске келетін ғимараттардың бәрін жүргізіп қойдық. Қазіргі уақытта енді бар бір 2-3 ғимарат, қазір жөндеу жұмыстарын жазда бітірсек, оларды іске қосамыз. Тұрғын үйлердің есіктерін шығарып, жиһаз жинайтын цехтарда қарқынды жұмыс істеп жатыр. Мұндағы өнімдерге тіпті алыстағы Қырғызстан елінен де тапсырыстар түсе бастапты. Жазасын өтеушілер болашақта кірпіш құйып, құс өсірумен де шұғылдануды көздеп отыр. Болат Көгенайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Еліміздің шекара қызметіне қарайтын 2 бірдей әскери бөлім сарбаздары 20 жылдық мерейтойын толағай табыстармен қарсы алды. 22-01 А шекара жасағы Ақтаудың маңында, ал 22-01 Б әскери бөлімі Баутина ауылында орналасқан. Жүрдек катерлерге мінген теңіз шекарашылары судан келетін катердің бетін қайтаруға әрдайым дайын. Каспийдің оңтүстік және солтүстік бөлігіндегі 2000 шақырымға жуық қашықтықты бақылайтын ер жүрек жігіттерімізбен тілшіміз жүздесті. Шекарашыдан өзгенің кіруіне рұқсат жоқ әскери бөлім аумағында бүгін мереке. Парадтық мундир киген жас офицерлер мен сарбаздар зенит демалысындағы аға буынды сән салтанатпен қарсы алды. Баутинада тұрған 22-01 Б шекара жасағының құрамы тәуелсіздік жылдары білікті кадрлармен толықты, әскери техникасы жаңарды. Қару жарағы сақадай сай тұрған шекара флоты ардагерлерге таныстырылды. Двигатель МАН 1800. Бұл әскери бөлімдегі салтанатты шараның кезекті бөлімі. Өз ісінде үздік танылған теңіз шекарашылары алғыс грамоталармен марапатталды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті жағалау күзеті өңірлік басқармасының басты сыйлығы су жаңа автокөліктен кілті берілді. Қазақстан республикасына қызмет етті. Топ болып! Ура! Ура! Ура!
Жаңа үлгідегі қару-жарақ түрлері ардагер теңіз шекарашылардың көңілінен шықты. Әсіресе су астында диверсиялық әрекет жасауға жауапты сүңгуірлердің қасына кісі көп жиылды. Не выходя из под воды, 4 часа работают под водой. Называется снаряжение легкого водолазного инженерное. Запастағы бірінші ранг капитана Мұхамбет Сойынов Каспий теңіздің көнерген шекара кемелермен шарлаған сәттерін еш ұмытпайды. Ол 99 жылға дейін Маңғыстау өңіріндегі теңіз шекара дивизиясын басқарған бірінші командир болды. Ол кезеңде кеделден келген әскери су көліктері қолданыста болған. Оларда қазақ сарбаздары шыңдалып, білікті офицерлерге айналды. Мына теңіз шекарасының тарихы басталды. Бүгін енді 20 жыл өткеннен кейін көрініп тұр қандай табыс көріп отырмыз. Біз қазір жаңа корабльдер білен экипаждар жүріп отыр теңізге. Ана қауіпсіздік бойынша да енді бәрі требование орнына келді қазір. Аттай 20 жылда ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара флотының құрамы толық жаңарды. Ескі кемелердің орнын отандық үлгідегі корабльдер басты. Бүгінде Қазақстанның жауынгерлік кемелердің қатарында мұржарғыш буксирлер, жанар жағармай тасығыш су көліктері бар. Бұл ретте шекарашылардың ашық теңізде ұзақ мерзімде қалуына мүмкіндік туған. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасымен берілген, ашылған жаңа шекара корабліне Нұрсұлтан деген ат берілді. Екі гидроакустикалық станциясы бар, биоресурстық біздің бекіре тұқымды балықтарды қорғау үшін күні-түні біздің шекарашыларымыз өзінің борышын атқарып келеді. Өткен жылы маңғыстаулық сарбаздар жалпы құны 6,5 миллиард теңгеге бағаланған шығынның бетін қайтарды. Олар 5 мыңдай бекіре тұқымдас және 4 мыңға тарта өзге де балықтар тәркілеп теңізге жіберген. Қарақшылардан алынған ауторлар сол күні-ақ өртеліп жойылады. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Кемеңгер ақын ойшыл Абайдың өлеңдеріне жазылған романстар бар екенін біреу білсе, біреу білмейді. Кәсіби ортада ғана танымал бұл шығармалар нотаға түсіріліп, Қазақстан композиторлар одағында тіркелгенімен үлкен сахналарда орындалмаған. Тың туындылармен тілшіміз Гүлжан Көленқызы танысып қайтты. Жарқ етпес қара көңілім романсы Абай жолы шығармасындағы Абай мен Тоғжанның соңғы кездесуін көз алдымызға келтірді. Бұл композитор Сыдық Мұхамеджановтың тырнақалды туындысына бұл-бұл әнші Күләш Байсейітованың берген бағасы. Абайдың ішкі толғанысын дәл берген кең тынысты романс Ермек Серкебаевтың орындауында музыка тарихында қалды. Алайда ойшыл ақынның сезімге толы лирикалық өлеңдеріне жазылған басқа да классикалық шығармалардың бар екенін көпшілік көрермен біле бермейді. Абайдың өлеңіне жазылған композитор Әбләхат Еспаевтың «Мен сәлем жазамын» романсы кәсіби музыканттарға ғана таныс. Нотасы түсілген шығарманы табиғи дауыста орындаған Абай атындағы опера және балет театрының солисі Болат Бөкенов ұлы ақынның бұл романстары үлкен сахналарда орындалуы тиіс дейді. Құнды дүниелер әзірге абайтанушылардың назарынан тыс қалыпты. Абайдың өлеңдерінде ән қандай болу керектігі айтылады. Ең басты ойы сонда Абайдың ән ойлы, есті болу керек. Яғни Абайдың түсінігінде ән адамға ой салу керек. Ол терең мазмұнды болуы шарт. Міне осы кезекте егер Абайдың уағыздаған ән моделін, үздік ән үлгісін көбірек насихаттасақ, әрине біздің қоғамымыз басқаша көз қараста болар меді. Бұл да Абайдың сөзіне жазылған композитор Мәкәлім Қойшыбаевтың «Құйқылжыр көңіл құсы шартарапқа» романсы. Бір қызығы бұл шығарма туралы музыка танушылардан тұшымды пікір ести алмадық. Ғаламторда да мәлімет жоқ. Абайдың көбес сөгілмеген мұраларының қатарын толықтырып тұрған бұл шығармалар ақынның мерейтойында жарыққа шықса игі. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, хабар 24, Алматы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арнасына қосулы болсын.